Адам басындағы мың ойға емес, аузынан шыққан бір сөзге жауап береді. Әйелдің қандай екені күйеуі кедейленгенде білінеді, еркектің қандай екені әйелі ауырғанда көрінеді. Ауырдың татулығы мирас бөлінгенде байқалады, нағыз дос басқа іс түскенде айқындалады. Мұсылманның иманы сынақтарда сыналады. Адамдар өз басына қиындық келмей, біреудің қиындығын түсінбейді. Бұл өмірде бір-бірімізді көп ренжітеміз, артынша өкінеміз, өмір қалады, біз кетеміз. Саған сенім артқан адамға өтірік айтпа, саған өтірік айтқан адамға сенім артпа. Кешірімді кісі ғана ірі адамға айналады, өйткені оның жүрегі кең, өрісі биік. Ешкім түсінбесе де шындықты айт, ешкім бағаламаса да жақсылық жаса. Өмір бір сәттік, өтеді де кетеді, біреу сынап, біреу күлкі етеді. Жүректерге жылу сыйлап жүрейік, қатыгездік онсыз да көп жетеді. Ақымақ адам ешқашан өз ойын өзгертпейтін адам. Басқа адамдардың ойларына мән бер, сол кезде олардың құлы болмайсың. Сенің ең үлкен қарсыласың кешегі күнгі сен. Біреуді бақытсыз қыла тұрып, өзіңді бақытты қыла алмайсың. Сабыр етсең, ісің оңға асады, шүкір қылсаң, жамандықта қашады. Айналадағы әңгіме ол айтыла береді. Сен жақсы болсаң да, жаман болсаң да айтылады. Сондай адамдар бар, біреудің артын шұқып, айыбын айтпаса, құмары қанбайтын. Олар өмірін соған арнаған. Алдыңа мақсат қой, сол мақсатқа жету үшін күресе біл. Өміріңнің сапасына өзің жауаптысың. Сүре білген адамға өмір ғажап тамаша. Біреу биік өмірде, ал біреуі аласа. Бүгін құлап сүрінсең, ертең жүгір тоқтама. Бәрін мүмкін жеңуің, егер жүрек қаласа. Барлық ортада шынайы бол. Шын келбетіңді көрсетіп жүрсең, өмір сүру әлде қайда жеңіл болады. Алла берген үлкен сыйлық бүгінгі ұйқыдан тұрған кезіңіз. Тістем нанның қадірін тарыққанда білерсің, анық достың қадірін зарыққанда білерсің. Жақсы мінез, жылы жүз, жылы сөз, жақсылық жасау және жамандық жасаудан тұрады. Ашу боран секілді, біраз уақыттан кейін басылады, бірақ оған дейін көп бұтақты сындырып үлгереді.
Адам баласы үшін ең қиын нәрсе өзін өзі танып білу және өзін өзі өзгерту. Бәріне ұнамаспын, жақсы боп жүре алмаспын, себебі мен пендемін, періште бола алмаспын. Арыммен өмір сүрем, өзімді өзім білем, ағымен қарасымен өмірді жақсы көрем. Уақыттан асқан билік жоқ, уақыттан озған жүйрік жоқ, адамға Алла бұйыртқан, уақыттан қымбат сыйлық жоқ. Кішіпейіл болғанмен кішірейіп кетпейсің, өр көкірек болғанмен ұлылыққа жетпейсің. Тым биік болма, құлап сүйегің сынады, тым аласа болма, төбеңе әркім шығады. Ақылсыз адаммен айқай келеді, жан-жағын жайпай келеді. Ақылда адам жай-жай келеді, жан-жағын байқай келеді. Көз көруге, ақыл білуге, жүрек сүюге тоймайды. Тектіден қыз алсаң, ошағың өшпейді. Жиынның ішінде сөзіңді бөлмейді. Тексізден қыз алсаң, басыңа өрлейді. Санасыз, сабырсыз, айтқанға көнбейді. Өсек деген өте қауіпті нәрсе. Ол әлсізді күшті етіп, күштіні әлсіз етіп көрсетеді. Таза адамды балшыққа батырып, лас адамды таза қылып көрсетеді. Адамдар уақыт өтіп барады деп өкінеді. Шынында өтіп бара жатқан уақыт емес, өмір өтіп барады. Ал уақыттың басы да, аяғы да жоқ. Уақытты жылға, айға, сағатқа, минутқа, секундқа, ғасырға бөліп жүрген адамдар ғой. Уақыт мәңгілік, мәңгілік басталмайды да, аяқталмайды да. Бәрін бір Алла біледі, бір кем дүние. Тілім бар деп сөйлей беру қадіріңді жоғалтады. Ниет тілде емес жүректен шығуы керек. Жүрек мейірім мен жұмсақтықтың мекені. Бірінші болып кешірім сұрау әлсіздікті білдірмейді. Кішірею төмендеу емес. Өзіңе қатысы жоққа араласпа. Шындық жақсылыққа, жақсылық жәннатқа жетелейді. Өтірік жамандыққа, жамандық тозаққа жетелейді. Кімнің кім екенін басыңа іс түскенде білесің. Өмір ғой, күлеміз, жылаймыз, бір уақыт шыңдардан құлаймыз. Алланың ісі ғой бәрі де, шараң жоқ көнесің бәріне. Өмірде барыңды бағала, үнемі шырағың жанама. Біреуді кемсітіп мұңайтпа, кінәлі ол емес жылатпа. Өмірде тек қана күлмейсің, мәңгілік өмірде сүрмейсің. Қамшының сабындай жалғанда, жаныңның бөлігін іздейсің. Өзгені ешқашан жылатпа, Алладан бақытын сұратпа. Өзіңді шын сүйген жан болса, басқаға сөз айтып сынатпа. Адамзат бәріміз бірдейміз, осыны ойыңа тоқып ал, ұмытпа. Құрметті көрермен, қазақ тілді арнамызды қолдай отырыңыз. Қарағандарыңызға рахмет.